Кезекті оқу жылы да мәресіне жетуге жақын. Орта білім беру ұйымдарында оқу процесі 25 мамырда аяқталады. Облыс бойынша 4322 оқушы 11 сыныпта аяқтайды. Облыста 360 жалпы білім беретін мектеп жұмыс істейді. Онда 116 мың оқушы білім алады. 25 мамыр күні соңғы қоңырау сыңғырынан соң 54 мың оқушы алғаш рет қазақ тілінен емтихан тапсырады. Биыл, яғни 27-31 мамыр аралығында 5-8-10 сыныптардың 54 мың оқушысына арналған қазақ тілінен алғаш рет емтихан өткізілетін болады. Сондай-ақ, білім алушылардың сапасын арттыру және оқушылардың біліміндегі олқылықтардың орнын толтыру мақсатында 27-31 мамырда әр мектепте жазғы мектеп ұйымдастырылатын болады. Жазғы мектеп сабақтарына қатысу бұл ерікті түрде ата-аналардың өтініштері негізінде барлық 1-8-10 сыныптарының оқушылары үшін өткізіледі. 9-ші және 11-ші сынып оқушылары үшін қорытынды аттестаттау 28 мамыр мен 11 маусым аралығында өтеді. Облыс бойынша жалпы 10778 оқушы 9-ші сыныпты аяқтайды, ал 11-ші сыныптағы оқушылар саны 4322. Негізгі ұлттық бірыңғай тестілеу 16 мамырдан басталып, 5 шілдеге дейін U-Study тестілеу орталығының 2 пунктінде өткізіледі. Жалпы ОБТ-ны тапсыратын балалардың саны 3647 бала, яғни 84,3% түлек. 2024 жылы талапкерлер негізгі ОБТ-ны екі рет тапсырып, ең үздік нәтижемен грант конкурсына қатыса алады. Тестілеу форматында өзгерістер жоқ. 2024 жылы талапкерлер үш міндетті және таңдау бойынша екі пәннен тест тапсырады. Жанасыл Серікбол, Алексей Мехедов, ЕРТС ақпарат.